Есте сақтау қабілеті, яғни жаңадан түсіп жатқан ақпаратты жадыға енгізу. Жалпы алғанда, қазіргі көпшілік ата-ананы баламның есте сақтау қабілетін қалай жақсартамын деген сұрақ мазалайды. Яғни осы сұраққа тоқталатын болсақ, есте сақтау қабілеті мидың ең жоғарғы функцияларының бірі болып табылады. Есте сақтау қабілетінің жақсы болуы мына видеодағыдай мидың шыныққан түрде жұмыс жасауымен тығыз байланысты. Ең алдымен есте сақтау қабілетінің төмендеуіне әсер ететін негізгі факторларды атап өтетін болсақ, ең бірінші себеп ол баладағы анемия. Яғни қызыл қан түйіршіктерінің аз болуы, эритроцит пен гемоглобиннің аз болуы үнемі ағзада гипоксия бар екенін білдіреді. Екінші, қалқанша безі төмендеген кезде. Яғни гипотиреоз болғанда және ағзада йод тапшы болса, есте сақтау қабілетіне кері әсерін береді. Үшінші себеп балалардағы витаминдер тапшылығы. Яғни миға қажетті витаминдерге келетін болсақ, олар мыналар: бета-каротин, В дәрумендері, фолий қышқылы, аскорбин қышқылы, К дәрумені, С дәрумені және де көптеген витаминдерді қолдана аламыз. Бұл витаминдерді ең алдымен анализ тапсырып, дәрігердің нұсқаулығымен ғана қолданған дұрыс. Ал мидың жұмысын жақсартуға арналған тағамдарға келетін болсақ, олар мыналар: жаңғақтар, яғни оның ішінде грек жаңғағы, қарақай жаңғағы және бадам, одан бөлек жидектер, жұмыртқа, жоғары сапалы қара шоколад, сәбіз, қызылша, теңіз балдыры, майлы теңіз балығы, тауық, шпинат, сондай-ақ дәнді бұршақ дақылдарын кіргізе аламыз. Егер менің видеом сізге пайдалы болса, каналыма тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыз.